Армысыз қадырменді көрермен, эфирде Алаш таңы бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыз Алматы Пікірсайыс Федерациясының президенті жайлы болмақ. Бізбен бірге болыңыз. Мерей Совет Рашид қызы Алматы қаласында дүниеге келген. Қазіргі кезде Нархоз университетінің 4-ші курс студенті, Erasmus Mundus және Амстердам халықаралық бағдарламасының 2022 жылғы стипендиаты, білікті пікірсайысшы. Қазіргі таңда Алматы Пікірсайыс Федерациясының ағымдағы президенті болып табылады. Республикалық және халықаралық дебат ойындарының қатысушысы, әрі жүлдегері. Бүгінгі Алаш таңы бағдарламасының басты кейіпкері. Пікірсайыс немесе дебат. Грек тілінен аударғанда оқимын, ал француз тілінен аударғанда талқылау деген мағынаны білдіреді. Бүгінгі біздің басты кейіпкер Жамбыл атындағы жасөспірімдер кітапханасында өзінің бос уақытын өткізіп жатыр екен. Яғни, қазіргі таңда қандай кітап оқып жатыр, сүйікті кітабы қандай, сонымен қатар дебат жайлы толығырақ сұхбаттасып қайтсақ, иә. Қайырлы күн, Мерей ханым. Өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Жалпы, өзіңізді басқа жерден емес кітапханадан кездескенімізге қуаныштымыз. Дебат жайлы, сүйікті кітаптарыңыз жайлы сөз қозғасақ па деп отырмыз. Енді ең бірінші сұрақ, жалпы кітапханаға қаншалықты жиі келесіз? Айына немесе аптасына неше рет бас сұғасыз? Арнайлап кітапханаға келмеймін. Кез келген бос уақытымда жоспарсыз келіп отыра беремін. Өзім жұмыстарым дайындалды. Әсіресе турнирге бір апта қалған кезде міндетті түрде кітапханаға келіп, керекті жанда зерттеу керек тақырыптар бойынша кітаптарды алып, осы бойынша дайындаламын. Сонымен қатар өзім университеттегі сабағыма деген секілді. Негізінен өте жиі келемін. Аптасына как минимум шын керек бір рет, екі рет бас сұғып тұратын жайым бар. Жақсы, енді қазіргі таңда қолыңызда қандай кітап тұр? Оның авторы неге баяндалады, сол туралы тоқталып өтсеңіз? Қазір менің қолымда Джеймс Робинсонның кітабы, қазақша айтқанда мемлекеттер неге дамымай қалады, орысша көбінесе «Почему одни страны богаты, одни бедные» дейтін атпен танымал, жақында ғана қазақшаға аударылыпты. Сол негізі бұл кітапты өзім оқығанмын, қазақша мазмұнымен тоже танысайын деп деген ниетте қолыма алып отырмын. Бұл кітап жалпы осы кітап туралы шағын айтып кетейін. Бұл кітап кез келген адам оқу керектерінің кітаптарының бір сандық қатарына жатады. Неге? Бұл жерде мемлекеттер не үшін жаңағыдай дамымай қалады, иә? Бұл жерде экономикалық структурадан бастап саяси жүйеге дейін айтылады. Яғни кез келген адам, мысалы медицина саласына болсын, ол IT саласына болсын, өз саласы бойынша өсуді және жақсы дамуды қалайды. Сондықтан мемлекеттік деңгейде, яғни макро деңгейде өсу үшін бізге қандай жүйе керек екенін осы кітап айтып береді. Жақсы, енді өзіңіздің сүйікті топ үш кітабыңызға тоқталып өтейікші. Менің жеке сүйікті топ үш кітабым. Біріншісі Мэг Джейдің «Важные годы» кітабы. Яғни 20 және 30 жас аралығында неге фокус қою керек, қандай дүниелермен айналысу керек екені туралы жақсы кітап айтып кетеді. Екінші кітабы ол Сейдахмет Құлахметтің «Ұлтқа қызмет» кітабы. «Служение нации». Әлемдегі ең андай чудо деп айтамын, сол таңғажайып жасаған 10 лидердің өмірбаяны баяндалады. Тоже өте керемет кітаптардың бірі, сондықтан барлықтарыңызға оқуға кеңес беремін. Осы үшінші кітабым ол әдеби кітап. Әдеби кітапқа Шерхан Мұртазаның «Жүректің сырлары» дейтін кітабы бар. Өте бір жақсы жазылған әдеби шығарма болып табылады. Сонымен қатар кез келген Ілияс Есенберлин тарихи кітабынан бастап әлем әдебиеті де өте жақсы кітаптардың қатарына кіреді. Жақсы, енді бүгінгі бағдарламамыз дебат саласына арналған. Оның бағдарламамыздың екінші бөлігінде толығырақ тоқталамыз. Десек те, кітаптың дебатқа қаншалықты пайдасы бар, немесе қандай көмек тигізе алады? Өте үлкен көмек тигізеді. Мысалы, кез келген спортшы өзінің денесін шынықтыру керек секілді, кез келген пікірсайшы өзінің миын жаттықтыру керек. Ал кітап дәл сол мидың тренері деп айтамын, сол миды жаттықтырудың ең үздік бірден бір жолы болып табылады. Сондықтан кез келген пікірсайшыны қарасаңыз, әр турнирдің алдында міндетті түрде бір кітаптарды оқып жүргенін, құшақтап жүргенін, қолтықтап жүргенін көретініңізге байланысты. Және де бізде мысалы әр пікірсайшы оқу керек дейтін 100 кітаптың тізімі бар. Оның өзі біраз сізге таным көкжиегіңізді арттыратын база жинайтынына байланысты. Сондықтан кез келген пікірсайыс үшін кітаптың маңыздылығы сөзсіз. Жақсы,
қадірменді көрімен дейінді пікір сайыз жалпы қандай мүмкіндіктер сыйлайды, форматтары қандай, ол әлемдік деңгейде қандай рөл атқарады деген сияқты сұрақтардың барлығын бағдарламамыздың екінші бөлігінде көре аласыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамыздың екінші бөлігіне ауысамыз. Бұл жерде жалпы Мерей ханымды Алматы пікірсайыс федерациясының президенті ретінде таныстырып өттік. Жалпы енді осы жолға келуіңізге тоқталып өтейікші. Пікірсайыс федерациясының президенті болғанға дейінгі өткен жолыңыз, жалпы алғашқы дебат туралы естуіңіз жайлы айтып өтіңізші. Жалпы мектепте негізінен көп жағдайда пікірсайшылар өзінің тәжірибесін мектепте бастайды, карьерасын. Мен мектепте бастаған жоқпын, себебі мен мектебімде жалпы пікірсайыс клубы, пікірсайыс деген ұғымдар мүлдем болған жоқ. Сөйтіп Нархоз университетіне түстім. Бірақ сол университетке түскен кейін жеке өзімнің тәжірибем бойынша мен өзім Алматы облысынан болғанымен, ата-анам Шығыс Қазақстаннан. Шығыс Қазақстанда жалпы ортақ дүние, ол жақтағы жастар, жалпы вообще азаматтар алаш идеясымен қатты ауыратты, олай айтқанда. Мысалы, мен жасты қыздар BTS-тің сол корейлік топтардың есімін жанкерлер болса, мен үйімде кәдімгі сабақ үстелінің үстінде алаш сияларының суреттері тұрады. Мен кәдімгідей олардың идеясымен, шығармаларымен қатты әуестенген болатынмын сол кездері. Сөйтіп қатты алаш идеясымен жаңағыдай ауырып дейді ғой, сондай болып келдім. Сөйтіп Нархоз университетіне түсіп бүкіл студенттік ұйымдарға жазылдым сол кезде, қандай студенттік ұйымдар бар соның бәріне. И ең алғашқы көрсетілім ойын осы дебат клубында болады, ТО ЖПМ деп аталады негізінен. Сол жерге барам и сол жерге отырғанда менде мынандай қызық оқиға болады. Естіп отыр ма? Мен ешқандай дебат туралы ештеңке білмеймін, бірақ сөз лексикон десем ол жерде айтылады да, бүгінгі ойынның қарары деп айтады. Үкімет фракциясы деп айтады да. И бұл сөздерді мен онсыз да алаш туралы оқыған кезде там тапқан болатынмын, яғни мұсылман фракциясы, там қазақ газетінің қарары деген секілді алып та. И осыдан кейін зерттей бастадым. Дебат пікірсайыс және де алаштың ортасына қандай байланыс бар деген секілді. Яғни сөйтіп зерттей келе ең алғашқы пікірсайысшылардың керісінше осы алаштықтар екендігіне көзім жетеді. Және де сол жердегі атмосфера, барлығының классика киінуі, өзара ханым мырза деп сөйлесуі, яғни бір зиялы элиталы ортаға түскендей болдым. Және де сол алаш атмосферасын маған 21-ші ғасырда бергендіктен мен осы жолға түскен болатынмын. Одан кейін сол клубқа мүше болып, пікірсайысқа тай-тайлап алғашқы адамдарын бастадым. Және де кейіннен 3-ші курсымда Нидерланды Корольдігінің Амстердам қаласына оқуға бардым админмен. Сол жерде негізінен Еуропада екі орталық бар, Англия және Голландия, осы пікірсайыстың орталығы. Сол жерде тоже Еуропадан тәжірибе тағылымдама деп айтамыз, сол жерден өтіп Еуропада халықаралық ойындар қалай ойналады, формат қандай, ереже қандай деген секілді уже жоғарырақ деңгейде танысып келген болатынмын. Жақсы, енді шетелге барып дебат туралы тәжірибе алмасып келдіңіз. Осы жерде мына мәселеге тоқталып өтейікші. Жалпы Қазақстандағы дебаттың деңгейі мен шетелдегі дебаттың деңгейі қандай? Айырмашылық бар ма? Тіл дейтін деңгейді бөліп ала тұрсақ, жалпы ойынның деңгейіне келсек, Қазақстанның жалпы ойыны, ойыншылардың білім деңгейі халықаралық деңгейге көтеруге толығымен лайықты. Себебі, мысалы қарасаңыздар, біздегі қарарлардың қиындығы шын керек мемлекеттік, парламенттік деңгейде көтерілетін мәселелердің шешу жолдарын ұсынылады да бізде. Сондықтан жалпы деңгей жағынан, білім жағынан бізде ешқандай да қысылатын, ұялатын немесе бәсекеге тұра алмайтындай дүние жоқ. Яғни біздің жастар толыққанды бұл тұрғысынан, бұл аспектіде қарсы бәсекелес бола алады. Ендігісі тек тіл жағынан деп есептеймін, егер оған біздің білім плюс оған тағы да білім қосылатын болса, тіл білімі қосылатын болса, онда ешқандай қиындықсыз халықаралық ойындарда, Евродесиде, әлемдік десиде біз ойындарды тамашалай аламыз деп білемін. Және де менің ең бірінші Қазақстанның қазақ дебатын бағалайтыным, қазақ пікірсайысын, Еуропада басқа клубтарда жоқ дүние бар. Яғни ол жерде көбірек тек қана дебат деген дебат ойыны ғана болса, бізде ол дебаттан үлкенірек нәрсе. Яғни ол жердегі буындық қарым қатынас, орта құндылық деген секілді идеялардың болуы бұл жерде көбірек
құндылық береді деп сенем өзімен халықаралық ойынға қарағанда. Жақсы, енді нархозға оқуға түстіңіз, ұйымдарға жазылдыңыз, дебатты алғашқы қадамдарын бастыңыз деген секілді. Енді сол кезде қандай форматта ойнадыңыз? Қателеспесем, әртүрлі форматтар бар, иә? Бір атап өтейікші қысқаша. Негізінен әртүрлі форматтар бар. Американдық парламенттік формат, британдық парламенттік формат, Карл Поппер, Линкольн Дуглас форматтары тағысындағы, иә, негізінен өте көп болады. Енді негізгі ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, АПФ форматы қысқаша айтқан кезде, АПФ ол формат, яғни қарарға дайындықтың негізінде білім жинау болып табылады. Яғни өте қиын қарарлар беріледі, мысалы децентрализация деген секілді неше түрлі үлкен-үлкен терминдермен сен кәдімгідей толыққанда сол саланы зерттеу керек боласың. Және де қарарлар 7-10 күн бұрын алдын ала беріледі, әр раундтың қарарлары. Ал БПФ керісінше 15 минуттық қана дайындық беріледі, бірақ ол жерде көбірек сен ойынға дейінгі білім базаң дейді ғой, білімнің жинаған базаң сыналатына байланысты. Ол жерде көбірек суырып салмалық, шешендік, аз уақыттың ішінде мәселені табу деген секілді. Негізгі әртүрлі форматтар бар. Менің жеке тәжірибемде мен АПФ-тен бастаған болатын. Яғни американдық парламент форматтан ЛД-ға, ЛД-дан БПФ-ке сөйтіп әртүрлі тағы да КДФ деген секілді қосымша форматтар қосыла берді. Мысалға Алматы қаласы, Алматы облысында көбірек қай форматта ойналады? Көбірек АПФ-те ойналады. Неге? Себебінен жалпы 97 жылдар келді ол бізде Қазақстанға пікірсайыс. Содан бері көбірек бізде осы АПФ-ке нетілген, бейімделген жергілікті халық, жергілікті ойыншылар. Содан кейін АПФ сондай бейімдеуге, АПФ-тен басқа форматтарға шығару өте жеңіл болып келеді негізінен. АПФ-тен БПФ-ке, яғни столдардың саны көбейіп не азая береді, бірақ негізгі қаңқасы жағынан АПФ көбірек ойнатылатындықтан Алматы облысы, қаласы, жалпы оңтүстік аймақтарда осы формат бізде актуалды болып табылады. Жақсы. Бізде мысалы дебатқа қызығатындар ғана бұның ережесімен, ерекшеліктерімен танысты, ал жалпы дебат жайлы білмейтіндер ішкі кухнясын білмейді деп айтсақ болады. Жалпы өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қарар деген секілді, сіз деген секілді, мырза деген секілді. Осы саған толығырақ тоқталып өтейікші. Көбірек кейс дейтін сөз есіп жататын шығарсыздар, иә? Кейс, қарар деген секілді. Яғни қарарға керек, жалпы қарар дегеніміз ол талқыға салынатын мәселе. Мысалы айталық, Қазақ газетінің 1913 жылғы қарары да, санының қарары деп айтылады. Газеттің тақырыбы емес, қарар деп тұр. Неге? Себебі газет ауыл-ауылдарға тарап, сол жерде талқыға салынатын болған. Мысалы, байлардың бір малының 15% қорға өткізу деген секілді. Мысалы, буквально айтып жатырмын. Дәл сол секілді, яғни ол талқыға салынатын мәселе. Яғни ол жерде кез келген пікірсайысшы, кез келген ойынға барсаңыз, орысша айтқанда резолюция, резолюшн, ағылшынша моушн деп айтып жатады, немесе қазақша ол қарар деп келеді, талқыға салынатын мәселе. Келесі менің кейсім деп айтып жатады. Менің кейсімде кейс дегеніміз белгілі бір форматтық ереже бойынша, және әртүрлі формат бар, бірінші соған сай болатын, екінші позицияңызға сай болатын, жақтаушы я даттаушы позицияңызға сай болатын дәлелдер мен аргументтердің жиынтығы кейс деп айтады. Менің ұсынатын кейсім. Және де кейс дегенде біз мысалы үлкен кейс чемпионаттар бар, LG, Samsung, там әртүрлі банктік компаниялардың кейс чемпионаттары өтіп жатады. Вот сол кезде, яғни кейс дегеніміз барлық ақпараттардың негізгі сборнигі деп айтамыз ба, соны кейс деп айтады. Ханым мырзаға келетін болса, ханым мырза ол айтып жатыр ма, жанында көбірек элиталы орта деген секілді өзінің ережесі, өзінің дресс-кодынан бастап бір-біріне деген қарым-қатынасына дейін қатты айырмашылықтар бар басқа студенттік ұйымдарға байланысты. Неге? Себебіне біріншіден ханым мен мырза арқылы біз андай негізгі құндылығы, маңыздылық ортасын қалыптастыру. Мысалы, адам өзіне сізбен ханым мен мырза дейтін отношение дейміз, қарым-қатынасты көрген кезде ол адамның өзіне деген сенімділік арта түседі, өзіне деген құрмет арта түседі. Қазір көп жеке даму бойынша кітаптарда айтады ғой, самооценка, самоценность деген секілді. Яғни өзіне деген құндылық артқан кез келген жастың маман ретінде де өзінің қоғамдағы сұранысы арта түсетініне байланысты. Сондықтан бізде осындай көбірек корпоративті мәдениетке дайындайтын болашақта, иә, осындай мәдениет болып табылады. Түсінікті. Жалпы одан кейін дебат ойнайтындардың арасында немесе бір клубтағы адамдардың арасында махаббат сезімі болмау керек деген сияқты бір шектеулер бар, иә?
Я өте андай сырт көзге бұл қалай деген секілді, қарым-қатынас құруға болмайды деген де. Ну, қарым-қатынас құрған кейстерді таба аласыздар, әрине, ол жоққа шығармаймыз, бірақ басым көпшілігінде бізде ол тоталды тұрғыдан, тотально өте тыйым салынған дүние қарым-қатынас құру. Неге? Себебі әрбір клуб, жалпы пікірсайыс, қазақ пікірсайысында негізі құндылық көбірек отбасы құндылығына сәйкес келеді. Яғни буындық қарым-қатынас деп айтамыз ғой. Буындық қарым-қатынас яғни байқайтын жастар бізде әрбір студ лигада 4 курс болатын болса, оның әр буынның өзінің атауы бар. Жас буын, орта буын, аға буын, тілек буын деген секілді. Яғни әрбір түлектердің арасына қарым-қатынас бізде аға, әпке, қарындас секілді, іні деген секілді негізгі құндылықтарға байланған. Осы орайда сондай отбасылық құндылықтарда буындық қарым-қатынастарға негізделген ұйымда қарым-қатынас сондықтан тыйым салынады әрине. Кішкене құндылықтарға қайшы келетін. Жақсы. Алматы пікірсайыс федерациясының президенті сіз, негізгі міндеттеріңізге не кіреді? Жалпы Алматы пікірсайыс федерациясы 2019 жылы құрылған. 2019 жылы құрылудағы басты мақсаты Алматыдағы бірыңғай төрешілік, жалпы бірыңғай форматтық ережелер жинаған шығару болған. Себебі әрбір клубтың форматқа төрешілікке байланысты жеке өзінің түсініктері болған. Соны бірегейлеу дейміз, бәріне ортақтандыру мақсатында болған. Кейіннен бұл уже үлкен жобаларға аттаған, тек қана ережелерден ғана емес, медиа жобалар деген секілді, конституция бөлімдер, жарғы бөлімі деген сияқты. Қазіргі таңда, яғни АПФ-тің негізгі қызметі барлық клубтың ісінен жоғарғы ұйым ретінде Алматы қаласындағы O2G деп айтсақ болады. Мысалы, бизнесте B2B, B2C деген секілді O2G дейміз. Яғни ұйым мен мемлекеттің арасындағы қарым-қатынасты орнату, иә, мысалы, жылына әртүрлі мемлекетпен, жекелеген ұйымдармен көптеген жобалар атқарылады. Соларды атқару, одан кейін телеарналардағы жобалар деген секілді. Осының барлығы, содан кейін жарғы шығару, клубтардың ішіндегі конфликттер, кикілжіңдерді шешу тағысындағы бойынша осы федерацияның қызметіне кіреді. Жақсы. Түсінікті. Енді қазіргі таңда Алматы қаласы бойынша немесе Алматы облысы бойынша неше клуб бар? Олардың деңгейі қандай, қазіргі атқарып жатқан істеріне тоқталып өтсек? Жалпы қазіргі таңда статистикаға келсек, 20 клуб бар. Неде бойынша Қазақ лигасы студта, онымен қатар 26 мектеп лигасы бар. Және де колледждерден енді-енді жобалар басталып жатыр. Колледждерден енді бұрын соңды не студқа, не мектеп лигасына жатпайтындықтан олар көбіне шетте қалып қалған. Біз қазір колледж бойынша жобалар, және де балалар үйі бойынша жобаларды атқарып жатырмыз деген секілді. Осындай бір қатар жобаларды бастадық. Негізінен санымыз 20-дан асады. Қазіргі таңда қандай жағдайлар, деңгей қандай деп сұрап жатырсыз ғой. Деңгейге келсем, кішкене карантиннен кейін біраз соққы алды деп толыққанды сеніммен айта аламын. Неге? Өйткені біздегі клубтар, университеттер тек қана жандай филология немесе педагогика саласында ғана емес, мысалға болады ғой, әскери училищеден бастап, мына жерде консерваторияға дейін бар, бүкіл оқу орындары бар. Сәйкесінше карантин кезінде студенттік ұйымдарға бөлінетін қаржы мен қолдау көлемі төмен түскен, өте қатты қысқартылғандықтан кейбір клубтар жоғалып кету қаупінің алдында тұрды да осы неден кейін, карантиннен кейін. Сондықтан негізінен жастар саясатын дәл осы дебат бағытында дамытудың өзіндік бір актуал өзектілігі бар екенін мен жоққа шығармаймын. Себебі осы карантинде 2 жылдың ішінде біраз жандай дайындалу керек буындар, шығу керек буындар өздерінің бандай несінен айырып қалған болатын, мүмкіншіліктерінен айырып қалған болатын. Сондықтан деңгейдің сәл карантиннен кейін түскендігін мойындау керек. Ал бірақ жобалық тұрғыдан, амбициялар тұрғыдан, бұрын соңды қолға алмаған дүниелерді бастап жатқандықтан өте көптеген жандай перспективалар алда күтеді. Мерей ханым, жалпы енді дебатта енді төрешілік өте маңызды, иә? Кез келген шешімді қабылдау үшін деген секілді. Осы жерде төрешілікке тоқталып өтейікші. Төрешілікке кімдер тағайындалады, несіне қарап бағалайды? Дұрыс айтасыз, төрешілік өте маңызды. Яғни кез келген пікірсайыстың сендіру объектісі ол төреші, да? Бүкіл ойынның жаңа тағдырын шығаратын төреші болып табылады. Енді төрешілік деген бізде мені жай ғана сендірсең болды деген секілді просто тыңдап шешім шығара салатын адам емес. Ол халықаралық ойын болғандықтан пікірсайыс 18-ші ғасыр, 19-ші ғасырдан бері бар, да? Оның арнайы ережелері бар. Шешім шығаруда неге негізделу керек, қандай жаңа ережелерді сүйену керек деген секілді өзінің формат дәл қалай ойын форматы бар, төрешіліктің де өзінің формат ережелері бар. Ол жерде кімдер тағайындалады деген кезде алдымен төрешілердің әрбір клуб төрешілік тренингтерін жасайды. Яғни кез келген пікірсайшы ол тұрақты түрде төреші болмаса да ол төрешілік ережелерін білу керек. Яғни мен мысалы тұрақты түрде төреші емес, мен көбірек ойыншымын, бірақ соның өзінде мен төрешілік
қалай жүзеге асады, қалай шешім шығаратынын бәрін білем. Яғни кез келген төреші алсаңыз, оған байланысты тренинг болады, білген базасы болады. Одан бөлек АПФ ретінде, және АПФ немен айналысады деп сұрақ қойып жатса, АПФ жыл сайын орта есеппен 300 адамға үлкен тренинг өткізеді. Ол тренингте және 3 күннен бір аптаға дейін созылады. Ол жерде жаңағы төрешілерді дайындау тренинг апталығы болады, өтетін болады. Ереже береді, теория береді, спикерлер келеді. Барлық жайында керек ақпараттар бергеннен кейін тест алынады ол жерде. Тест алынады, тест бойынша олар қаншалықты төреші болуды меңгергендігі анықталып отырып, сол жерде АПФ-тің атынан сертификатталады. Яғни сертификаттар болады арнайы деген секілді. Солар арқылы ол төреші басқа турнирлерге төреші болу құқығына ие болады. Осылай бізде жалпы төрешілер жалғасып отырады. Негізінен клубтар өздері дайындайды, ең жоғарғы не ретінде АПФ тоже сертификаттап тағайындап отырады. Жақсы. Енді дебат ойыншыларының арасында бір біліктілікті анықтайтын рейтинг бар екен, иә? Осы рейтингке тоқталып өтейікші. Ол тек қана біліктілікті анықтаудың емес, клубтар арасында бәсекелестікті стимулировать етудің негізгі жолы болып табылады. Рейтинг тек қана спикерлерге емес, спикерлер сонымен қатар клубтардың рейтингі және турнирлердің рейтингі болады, өткен турнирдің рейтингі және спикердің рейтингі клубтың рейтингіне әсер етеді. Спикерлердің рейтингінде олардың алған орны, мысалы, 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші орындар, одан кейін турнирдің деңгейі, мысалы, республикалық болғанын, тек қана қалалық, аймақтық деген секілді. Плюс өткен жылдың 20 топ спикері шығады, мысалы, Алматы бойынша, солардың нешеуі қатысқандығы олардың балдарын анықтайды. Осы орайда бізде жалпы бүкіл қатысқан турнирлердегі спикерлердің балдық шкаласы есептеліп, рейтингке салынып отыратынына байланысты. Одан кейін сол секілді дәл өзінің формуласымен турнирдің, клубтың рейтингі шығып отырады. Және жылдың соңында АПФ қорытындылап, осындай да осындай, негізінен бізде осындай клубтар топ 3-ке жайғасты, топ 10-тықта мыналар деген секілді. Және бұл бізге тек қана бәсекелестік, өзара деңгейді анықтауға емес, қандай бізде дамыту керек тұстар барын анықтау көмектеседі. Немен жұмыс жасау керек деген секілді. Өзара бір аналитиканың түрі ретінде қарастыра аламыз. Мерей ханым, енді осы жерде келесі сұрағымыз бір видеороликке қатысты. Осы жерде видеоролик тамашалап алсақ, иә? Екі кездесу бір күнде, бір сахнада болмақ. Біздің бүгін кештің шоу алды шоу жұлдыздар шақыруға рұқсат беріңіздер. Бұл кісі өзін дебат шоуда алғаш рет сынама. Ол жеңіс тек өзінікі болатынына сенімді. Және де сол сенімін қарсыласына да халыққа да дәлелдемек. Олай болса қарсы алыңыздар. Уандыркүл кубок иесі, Алтын Сапа ойыншысы Өмірзақ Нұрдәулет! Енді дебатты университет ұйымдастырады, бөлтіріктер одағы деген сияқты өзінің клубтың арасындағы деген сияқты, одан бөлек аманат партиясы ұйымдастыруы мүмкін, одан бөлек жаңағы республикалық болуы мүмкін. Бірақ осылардың ішінде бір деңгей өте жоғары, көпшіліктің көз айымына айналып жүрген, көпшіліктің аузында жүрген бір дебат шоу деген ерекше форматтарыңыз бар екен. Осыны тоқталып өтейікші. Кімдер қатыса алады? Жалпы кімнің идеясы болды бұл? Бізде көбіне ойлап қалып жатады, жаңағыдай өздері ұйымдастырады, және де аманат партиясының төңірегінде ғана ұйымдастырады деп. Осы жерде кішкене анықтап өтейін, иә, бізде аманат партиясы демеушілердің бірі, онымен қатар бізде әртүрлі жастарды дамыту саясаты бойынша, немесе тәуелсіз медиалар деген секілді, солармен бірге де көптеген турнирлерді атқарамыз. Онымен қатар жобалар бар. Қазіргі кезде біз ЮНЕСКО, Біріккен Ұлттар Ұйымы, және де American Space секілді көбірек халықаралық деңгейдегі ашық есік форматына жобаларға, конференция деңгейінде жобалар жасалып жатыр. Енді дебат шоуға байланысты видео болды, және қазір көргендеріңіз дебат шоу дегеніңізде, және де не себептен оны оған баруға тұрарлық деген сұрақ болса, дебат шоу дегеніңізді бізде Энерго дейтін клуб бар, АУС университетінің негізгі қабырғасындағы студент ұйым болып табылады, дебат ұйымы. Олар осы дебат шоудың идеясының басқасында жүрген адамдар болып табылады. Дебат шоу ол ашық есік форматында, яғни кез келген сіз пікірсайысшы болмасаңыз да, тіпті университеттің студенті болмасаңыз да, барып отырып көре алатын пікірсайыс болып табылады. Басқа пікірсайыстардың ерекшелігі ол жерде дебат және шоу деп тұр, яғни алғашқы уақытында спикерлер өзінің шоуымен шығады, кәдімгідей UFC-дің
бір кезекті бір бой секілді, ол жерде өзіндік бір шоу форматы болады. Оны шыққаннан кейін ол жерде ойын болады, LD форматына, Lincoln Lewis бірге-бір деген секілді ойын болып, нәтижесінде 50-50 болады. Яғни 50% көрермендердің дауысы, 50% төрешілердің дауысы мен спикерлердің жеңгендігі анықталады. Яғни көбінесе төреші шешім қабылдайды, ал жерде залдың да өзінің жаңа салмағы болады дауыс беруге деген секілді. Залдың салмағы болғандықтан ол жерде масқара көп, жанкерлер келеді, өте үлкен залды басына көтеріп жатады. Сондықтан атмосферасы өте ерекше турнирлердің бірі. Және оның тағы бір ерекшелігі, мысалы мен жеңсем, да, айталық, мен дебатшыда ойнадым, жеңдім. И келесі менің қарсыласым қалай анықталады, ол жерде қамшы болады. Кәдімгідей қамшы болады. Залдың ішінен сол жерде за болып кеткен, немесе кәдімгі келесі жерде жұлдыз болғысы келген кез келген адам шығып, келесі дебат шоуға мен қамшы тастаймын. Егер мықты болсаң, мені қарсыласың ретінде таңда деп, сондай көп деген қарсыластар өздері ұсыныс тастайды. Сол қамшы тасталған жандардың ішінен кезекті қарсыласты анықтайтын болады. Жақсы, түсінікті. Енді пікірсайыс дегенге келгенде көпшілік екіге бөлінеді, біреуі жақтап жатады, біреуі даттап жатады деген сияқты. Осылардың арасында пікірсайыс ол ұрыс алаңы деген сияқты пікір айтып жатқандар да бар. Осыған ойыңызды, пікіріңізді білдіріңізші. Жалпы ұрыс қана емес қой негізі? Жалпы ұрыс емес. Қана емес, жалпы ұрыс емес. Шерхан Мұртазаның бір сөзі бар. Адал айтыс дейді, ақиқатты тудырады дейді. Яғни ақиқатқа қол жеткізу үшін адал айтыс керек. Және де қазақ халқы үшін, қазақ ұлты үшін пікірсайыс бізге таңсық дүние емес, себебі айтыс деген дүниелер бір доданың, иә, мәселенің шешімін табу секілді құрылтайлардың өтуі, ол онсыз да біздің қанымызда бар дүниелер болып табылады. Суырып салмалық деген секілді. Енді осы орайда жалпы пікірсайысты ұрыс деп мен де ойлағанмын мектеп кезінде, бірақ жоқ, бұл ұрыс емес, керісінше. Біз өзіміз күнделікті өмірде қалай пікір сайысып жатқанымызды өзіміз білмейміз. Егер ол ұрыс болса, ол пікір талас болуы мүмкін, бірақ оның ережесі болғандықтан этикалық, моральдық нормалармен қатар, яғни жеке басқа өтпеушілік деген секілді, төрешіге деген құрмет деген сынды ережелермен қатар форматқа сүйене отырып, бұл пікір сайыс болып отыр, талас емес. Сондықтан бұл пікір сайыс таза ұрыс емес, бұл жерде өте элиталық ортаның ойыны ретінде қарау керек. Келесі ол не нәрсе, яғни ұрыстан бөлек, жаңа айтып жатырмын ғой, мәселелердің шешімін табады деген секілді. Яғни бұл жерде ақиқатқа жету үшін бізге осындай көптеген айтыстар керек, пікірсайыстар керек. Осы арқылы біз көптеген қоғамдағы актуалды мәселелердің шешімін таба аламыз. Енді осы жерде Аристократ подкасты жайлы, иә, көрермендерге түсінікті болу үшін тағы видеоролик тамашалап алсақ, иә. Жаңағы карантин мәселесі айтылды ғой. Карантинге дейінгі және карантинге дейінгі. Және арамыздағы карантинге дейінгі дебатта ең көп жүрген ол бізде Бек мырза, да? И сол Бек мырзадан сұрағым келеді. Карантинге дейінгі, карантин кейінгі сіз өткенде турнирға келдіңіз, айскримге. И сол кезде қандай айырмашылықтар байқай алдыңыз, соны айта кетсеңіз. Осы жерде не талқыланады, кімдер шақырылады? Жалпы қаншалықты жиі шығады YouTube арнаға деген секілді. Бірінші Аристократ подкасты ол карантин уақытында шыққан өнім болып табылады. Осы федерацияның бір медиа жобаларының бірі. Не себептен шықты? Жанды айттым ғой. Пікірсайыс көбірек жанды онлайнға кеткеннен кейін карантин кезінде біраз ақсап қалды. Сол кезде пікірсайысшыларға бір жоба ұсыну керек болды. Ол осы қашықтықтан жүзеге асыруға болатын подкаст болды. Ол подкаст қазірден екінші маусымы шықты, яғни жаңа қайтадан жалғасып жатыр. Ол жерде нелер талқыланады? Жалпы пікірсайысшылардың болы деп айтамыз, яғни қандай мәселелер бар, пікірсайысшылар оны қалай шешу керек, қандай жобалар республикалық деңгейде орын алып жатыр, оған Алматы ретінде біз қалай қатыса аламыз, немесе республикалық деңгейде аймақтар арасында қандай проблематикалар бар, оны қалай шешуге болады деген секілді, негізінен бір талқылаудың өзіндік бір алаңы болып табылады. Өзіндік сондай пікірсайысшылардың бірін-бірімен байланысу құралы десек болады, дайджест бар ол жерде, яғни жаңалықтар бар пікірсайысқа байланысты, қандай жобалар атқарылмақшы, не перспективалар, біз қалай халықаралық деңгейге шыға аламыз, қалай Орта Азияның турнирлеріне қатыса аламыз деген секілді әртүрлі идеялар көтеріледі. Жақсы, енді біз бағдарламамыздың соңына жақындап қалдық. Жалпы бағдарламаның атауы Алаш таңы деп аталады. Қазақстанның ертеңі болатын, сенім артатын жастарын насихаттау мақсатында ашылған. Осыған байланысты енді дебатқа енді келіп жатқан немесе осы бағдарламаны көріп қызығушылық танытқан жастарға айтар кеңесіңіз болса, тілегіңіз болса, мархабат. Бағанан бері айтып жатырмын, негізінен ең алғашқы пікірсайысшылар ол Алаш зиялылары деп. Яғни мұсылман фракциясына Мұстафа Шоқайдан бастап, кәдімгі алаштықтардың ішінде Әлихан, Ахмет Байтұрсынұлылары секілді. Яғни бұл бірінші кезекте
пікірсайыс деген осы алаш қозғалысының екінші бір 21-ші ғасырдағы лебі деп айталамыз. Ұлтқа қызметтегі, негізінен қоғамға қызметтегі осы бір пікірсайыс кезекті бір құрал болады. Кезек және де тағы да бір айтатын мәселе, ол бізде 2025 жылға қарай дүниежүзілік экономикалық форумның зерттеуі бойынша 85 миллион жұмыс орны бұрын жалғастырмайды екен, яғни уже ол жұмыстар актуалды болмайды. Және де 95 миллион жұмыс орнын, және 50% мамандықтың барлығы қайта оқытуды талап етеді екен. Яғни бізде бұл пікір, бұны не үшін айтып жатырмын, осы орайда айтады негізгі сарапшылар, болашақтың мамандыққа керек қабілеттер ретінде көшбасшылық қабілеттері, ораторлық қабілеттер, критикалық ойлау және факт-чекинг, проблематиканы шешу және де аналитикалық қабілеттер негізгі ең керекті дүниелердің бірі болады деген анализ жасаған болатын. Осы орайда пікірсайыс сізге осы негізгі мамандықпен қатар, hard skills-пен қатар soft skills-ті беретіне байланысты. Және де не себептен кез келген жас осы пікірсайыспен айналысу керек? Мысалы, біз спортты айтып жатамыз, ол тәннің жаттықтырушысы болса, пікірсайыс ол мидың жаттықтырушысы болып табылады. Сәйкесінше бізде осы пікірсайыспен айналысатын және жастарымыз қай салада болса да өз мамандығының көшбасшысы және де білімді болып шығатыны, сонымен қатар қоғамда өте үлкен жоғары көтерілулерге, жоғары проблемалар, өз саласының проблемаларын шешуге ұмтылатынына менің сенімім мол. Сондықтан пікірсайыспен айналысыңыздар, білім алыңыздар деген өзімнің кеңесімді беремін. Жақсы, тамаша. Енді алаш таңы бағдарламасы болғандықтан алаш зиялыларын айтпай кетпесек болмайды. Енді өзіңіз алаш зиялыларын танитын шығарсыз. Олардың алаштан қалған асыл сөз деп жатамыз, солардың бір сөзін өмірлік ұстаным ретінде ұстанатын шығарсыз. Алаштықтар мен әлі күнге дейін өте қатты оқимын. Жақында алаш демократиясы дейтін Бақытжан Бұқарбайдың кітабы шыққан болатын. Сол жерде тоже оқуға кеңес беремін. Өте керемет кітаптың тұсаукесері. Осы жерде маған кім барлық алаштың өзі алар орны бар, әр алаш бір алаштықтар бір төбе деп алсақ болады. Соның ішінде жеке өзімнің өмірлік принциптерім тұрғысынан шешім шығаруда мен бір жанға сенем, ол бізде Әлихан Бөкейханов. Әлихан Бөкейхановтың негізгі тұлғалық тұрғысынан, болмыс тұрғысынан болсын, өзіме үлгі тұтам осы азаматты. Енді ол кісінің бір нақты сөзі бар: ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген. Мені негізінен қайраған, шыңдаған, әр кезде өсіріп отқан осы сөз болып табатын. Себебі өзіңіз білесіз, мысалы, университетке түскенде, сен қарапайым мектептен келгенде, әртүрлі жоғарғы ништың, КТЛ-дің әртүрлі балалар тұрғанда, сен төмендеу деңгейде тұрасың. Бәсекелестің үлкен алаң деген секілді. Осы жерде сенің білім тұрғысынан олардан сәл жаңағыдай кешеуілдеуің ұлтыңа қызмет етуден, оларды басып озуда еш кедергі емес екендігін Әлихан Бөкейхановтың сөзі маған үлкен дем берген болады. Яғни мінез болса, сенім болатын болса және де оған тұрақты әрекет қосылатын болса, сен білім турасында кез келген жанды қуып жетуге болатынын осы сөз көмектескен болатын. Және де тірі тұрсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген сөз бар ғой. Дәл солай, ол менің де өмірлік ұстанымым. Кеудемдегі шыбын жаным бар кезде осы пікірсайыс арқылы болсын, ертең кәсіпте, үлкен өмірде болсын, осы ұстаныммен жетіме өзім нық сенемін. Жақсы, тамаша, түсінікті Мерей ханым. Аллах істеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Бізге осындай алтындай уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Қазақстанның ертеңі болатын, сенім артатын жастарының бірі бола беріңіз. Қадірменді көрермен, біздің бағдарламамыз осымен мәресіне жетті. Бүгінге осы, сіздермен болған Мәди Мәлік. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.